Ақын Дариға Мұштанованың жаңа кітабы жарық көрді. Әз ғұмыр деп аталған жинақ күй атасы Құрманғазыға арналған. Жаңа еңбектің тұсауы Теректауданда кесілді. Әдеби сазды кешке жиналған көрерменнің қарасы қалың болды. Дариға Мұштанова Ақжайықта айтыс өнерін жаңғыртуға атсалысқан шайыр, әрі жазба ақын ретінде де елге танымал. Бірнеше жинақтың авторы. Қаламгердің жуырда жарық көрген Әз ғұмыр кітабы әдебиет пен төл музыканы тоғыстырады. Жинақта дәулескер күйші Құрманғазы Сағырбайұлының өмірі мен шығармашылық жолы хақында терең баяндалған. Құрманғазы бабамызға арналған киелі кітаптың тұсаукесерінің мынау Теректі жерінде, соның ішінде Подстёпный деген ауылда өтуінің өзінің бір сыры бар. Бұл жерде қазақтың рухы қаулап өсіп келе жатыр, елдің рухы, елге деген махаббат, сол ризашылық пен осы кештің өтуіне разы көңілмен тұрған жағдайым бар. Қимағылақ ұрпақ өсіп келе жатыр. Сөз қадірленетін заман туып келе жатыр, сол үшін қуаныштымын. Күй атасы туралы кітаптың шығуына жергілікті өлкетанушы Сара Танабаеваның қосқан үлесі зор. Ғалым жиған терген құнды мәліметтерін ақынға берген. Айтуынша, 1958 жылы Орал педагогикалық институтының оқытушысы Қадырберген Мұхамбет студенттермен бірге Құрманғазының туған жеріне екі ай экспедиция жасаған. Нәтижесінде жәдігерлер мен мол ақпаратқа қол жеткізген. Жаңа еңбекті шығаруда сол деректердің көмегі зор болды, дейді өлкетанушы. Экспедицияның есебі облыстық музейдің қорында болды. Және шежіресін түзген сол жолы 1958 жылы. Мінекей сол нәрселерді біле жүріп, бірақ оған жаңағы жазушы керек шынында да. Қанша жаңағы білсек те, құрастырып мынандай кітап жазу үшін. Соны осы екі жыл турысында Дариғаға айтып, шежіресін көрсетіп, жинаған нәрселерімді айтқан. Сол сөз түрткі болып, керемет тамаша мынандай. Мен тіпті өзімнің арманым орындалғандай қуанып отырмын бүгін. Кеш барысында қаламгер әдебиет жөнінде әсерлі әңгімесімен бөлісті. Сондай-ақ зиялы қауым өкілдері жаңа еңбекке қатысты пікірлерін білдірді. Залда ине шаншыр орын болмауы оқырмандардың ақынға деген құрмет ықыласын аңғартады. Еркелан Смадияров, Станислав Лаликов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы.